Қайырлы кеш, эфирде сана хабары. Біз бүгін талқылайтын тақырып Платонның үңгір аллегориясы. Дәл осы тақырыпты тарқату үшін студиямызға келген эксперттерімізбен таныстырып өтейін. Ақтөре Көппай, философия магистрі. Раушан Иман Жүсіп, философия ғылымдарының докторы, профессор. Хайдар Әлфи, философ маман және Жанар Мұхаммед Кәрімқызы, гуманитарлық ғылымдардың магистрі. Қош келдіңіздер. Платонның ағарту туралы ең танымал метафорасы The Republic деп аталады. Бұл еңбек жалпы Платон философиясының негізгі өзегі саналады. Ойшыл осы еңбегінде үңгір аллегориясында әділ және интеллектуалды рухқа жетуде қараңғыда ұсталған тұтқындардың метафорасын қолданады. Алғашқы сұрақ жалпы Платонның үңгір аллегориясын қалай түсінесіздер? Әңгімені осыдан бастасақ. Платонның мына мемлекет кітабы Платонның өмірінің соңғы кезеңінде жазылған еңбектерге жатады. Бұл енді Платонның көп нәрседе өмірден көңілі қалып, Афинадағы саяси өзгерістерге соны бір жөнге салып реттеуді Платон көздеген теориялық тұрғыдан. Осы мемлекеттің негізге алған еңбек болып табылады. Бұл жердегі басты мәселе адамдарды санасын ағарту. Мемлекетті бақытты мемлекет қылу үшін, дұрыс мемлекет, әділ мемлекет қылу үшін адамдардың санасын ағарту өйткені, Платон жалпы көне заманда мемлекет басқару, қоғам ол бір білім болып саналған. Қазір олай емес қой. Ол заманда білім болып саналған. Сондықтан адамдар білімсіз болғандықтан әртүрлі хаустар болып жатыр деп ойлайды Платон. Осы мемлекетті жөндеу, соны реттеуді көздеген, соны қалаған. Бұл жердегі басты мәселе сол үңгір аллегориясын қолдану арқылы адамдардың шынайы өмірде үңгірде тұрып жатқандай көрсету болып табылады. Шындықтан қаншалықты алыс жатқандығы. Платонның үңгірі бұл бүкіл әлемге әйгілі метафора ғой. Метафора болғанда мына адамдар үңгірде отырып, теріс қарап, дүниенің жарығын тек қана мына көлеңке арқылы көріп, сөйтіп өмір сүреді. Одан кейін оның тағы да бір жазуында бар, олар мына бастарын ешқайда бұра алмайды. Тек қана бір өзінің алдында ғана қарайды, көреді, ұстау керек оны. Одан кейін олар солай туылған, туғанда оларды кәдімгідей матап-мапап бәрін, аяқ қолын бәрін шынжырлап сөйтіп отырған. Сондықтан олар ойлайды, осы өмір, біздің өміріміз, ол кәдімгідей дұрыс өмір. Енді басқа өмір жоқ дегенде. Ал енді мына үңгірдің ар жағында адамдар жүреді, статуялар, неше түрлі өмір болады, күн жарқырап тұрады. Одан кейін бірақ оларды мына адамдар, үңгірдің адамдары мына хайуандардан қорқып, біреу кірмесін деп өздері кәдімгідей өздерін қорғап, ана тастардан кәдімгі бекет жасап сөйтіп отырады ананың ішіне, шықпайды ешқашанда. Одан кейін дүниені тек қана сол мына көлеңке туралы, көлеңке арқылы көреді да, солай сол көлеңке, сол көлеңке болып тұрады оларға. Одан кейін олардың ешкімі де ойламайды осы үңгірден шығамыз дегенде. Өйткені оларға жақсы. Олар көреді, мысалы, мына көлеңке арқылы жарықты көрмесе де, мына көлеңке арқылы бәрін көреді де, сөйтіп өмірлері өте береді олардың. Сөйтіп бір күні бір адам шығады үңгірден. Шығып баратқанда көзі ауырады. Өйткені ана күннің көзі жарқырап, кәдімгідей көзін ауыртады. Одан кейін ол, ой, бекер шықтым ау, қайта кіріп кетуім керек ау, мынау дұрыс емес ау дегенде шығады да, бірақ ана күннің көзіне қарамай шалшыққа қарайды. Шалшық ол кәдімгідей күннің ішінде бар ғой, соған қарайды. Одан кейін енді қайтып
ана жаққа барып аналарға айтамын, мына жерде мынандай өмір бар екен ғой деп. Шығып ана жаққа кіріп адамдарға айтса, олар оған сенбейді. Сен өтірік айтасың деп оны өлтіріп тастайды. Өйткені біз олардың со жердегі өмірлері өте жақсы. Олардың ешқандай қолайсыз нәрселері жоқ. Сондықтан олар риза өзінің өміріне өзі. Осы өңгірде тұрған адамдардың өмір осы. Олар өзіне риза, өмір деген осы деп ойлайды. Ал Платонымыз не деп айтқысы келді осы өңгірмен, осы адамдардың өмірімен не деп айтады, не деп айтады да? Осы үлкен метафора, бұл метафора Платонның біздің заманымызға дейін келді. Бүкіл біздің мәдениетімізде, бүкіл тарихта, бүкіл біздің өмірімізде бәрі-бәрі Платонның метафоралары өмір сүреді. Өйткені, мысалы, Платонның тағы да бір метафорасы бар, қанатты жан деген, крылатый душа деген. Ол да біздің қазіргі өмірімізде бар. Біз айтамыз, мысалы, я крылён, мен қанатты сезімдемін, да, я қанаттандым деген. Да? Сондықтан біздің өзіміздің қарапайым өмірде осы Платонның метафоралары кәдімгідей өмір сүреді де, жүреді де. Сондықтан біз сол өңгірден шықтық па, жоқ па? Әлі де сол Платонның өңгірінде отырмыз ба? Егер де шықсақ, онда біз нені жоғалттық? Егер де шығып отырсақ, онда біз нені, бізге не пайда болды? Сондай-сондай сұрақтар бізді қазір мазалап отыр. Сонда осы біз көрген, көріп отқан әлемнен басқа тағы да бір басқа нәрсе бар ма? Біз көрмеген, біз танымаған, бізге жеткізе алмаған, біз жете алмаған нәрселер бар ма, жоқ па? Әлде осы өмір, осы өмір, басқа өмір жоқ па дегенде ақ. Сондықтан осы Платон мына өңгір туралы айтқанда осыны көздеген. Өйткені біз де кәдімгідей өзіміз мына метафора арқылы біз де Платон айтқандай ақ бір өңгірде отырмыз. Өйткені көп нәрсені біз тек қана өзіміз көрген, білген, естіген, сезген ғана нәрселерді көріп отырамыз. Басқа нәрсе? Жалпы философия тарихында Платон объективті идеализмнің негізін қалаушы, жалпы идея мәселесін алғаш рет қозғаушы болып табылады. Енді үңгір мәселесіне келетін болсақ, үңгірдің ішіндегі адамдардың түсінігіменен үңгірден шыққаннан кейінгі түсінікті салыстыру. Бұл жерде жаңағы үңгірден шыққан адамның осы өзіне жаңағы Рашонов айтып кеткенде өздеріне елестеген жаңағы көлеңкенің түсінігін шынайы өмірде басқаша екенін көріп, соны қайтадан өңгірге келіп түсіндіре алуы, яғни ағаруы дейді ғой, мына сананың тірілуі, сананың оянуы, немесе өзгеруі, түсініктің кеңеюі деп алатын болсақ, яғни сол түсінікті сол өңгірдегі адамдарға түсіндіру мәселесі. Сол сияқты бізде де мысалы қоғамда да түсініксіз нәрселер бар. Сол түсініксіз нәрселерді шынайылықты көре білген адамдар түсіндірсе, кейде біздер түсінбей жатамыз. Сол адамды, сол тұлғаны түсінбей кінәлап жатамыз деген сияқты. Сондықтан бұл жерде бір адамның бір жақты ғана танымы дейміз ғой, сезімдік танымы. Жаңағы үңгірдің ішіндегі адамдардың көлеңке арқылы түсінген дүниесі үңгірдің сыртындағы ол басқаша шынайылық екенін көрсету. Сондықтан бұл жерде күн жаңағы көзін неткен әлемге жарық беріп тұрған күн Платонның түсінігінде идея, яғни рационалды ойлану мәселесін келтіреді, өзгермейді. Сондықтан өзгермейтін нәрсе идея, яғни рационалды таным. Сондықтан ақиқат біреу дейміз, шынайылық көп деп айтамыз. Яғни әркім әлемді өзінің шынайы көрген өмірі бойынша таниды. Көрген жаңағы сезінген сезімі бойынша таниды. Ал ақиқатқа жетудің жолы әртүрлі бұл жерде. Сондықтан бұл жерде Платонның түсіндіргісі келгені жаңағы үңгірдің сыртына барып келген адамның үңгірдің ішіндегі адамдарды үйретуі, сананың ағаруы мәселесі деп түсінемін мен. Қайдар мырза. Жалпы грек философтарының ішінде Платон өте бақытты кісі деп есептеуге болады. Өйткені ол өзі ақсүйектің баласы, әкесі кезінде Афинаның патшасы болған екен, арғы аталары Посейдоннан тарайды екен.
Yani şişesi salonun tutusu iken, yani salon zan şarışı. Yani Aksiyuk. Yani onun ustazı aygılı Sokrat, yani alı onun şakırtı aygılı Aristotel. Bu üçtük, jalpı Grek filosofiyasının üç kazgı esiptelinet, öte joğarı denge esiptelinet. Erine, Aristotel jalpı adamzattı ğılım salasının negizin kalan, yani Aristotel'den jüyelügün ğılım jüyesi, ne kazırgı zamanda ğılım, al adamzat kazır ğılımmen progres jasabadır. Al Platon, erine Aristotel'ge salsıran kezde Platon'dıkı ruhaniyat salası, yani adam gerçilik, sululuk, adlet degen sekildi, жаңа ғылым мен түсіндіруге болмайтын мәселеге аса назар аударған. Бұл жерде үңгір аллегориясы 4 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімінде бұл үңгірдің іші. Яғни бір жаңағы Раушан апайымыз айтқандай, үңгірдегі көріністің бәрі алданыш. Өйткені адамдар әртүрлі қуыршақ бір нәрселерді көтеріп өтіп жатады, дуалдан ол көрінбейді. Мына жақта бір от жанып тұрады, оттың жарығынан жаңағы көріністердің бәрі әртүрлі адамдарға бір мысалы жылқы болып, құс болып деген секілді бір көлеңке дуалда көрініп тұрады. Яғни адамдар, тұтқындар сол дуалдағы көрініске алданады. Олар не артына бұрылып қарай алмайды, не жаңағы өңірдің ішінде адамдардың сөйлеген сөздерін кім айтып жатқанын білмейді. Әйтеуір бір жаңғырық келеді. Бұл жерде жаңғырық пен көлеңке. Яғни біздің көріп жүрген нәрселеріміз осы жаңғырық пен көлеңке. Заттардың біз негізінен пішінін көреміз. Бірақ оның өзін көрмейміз. Біз жарықтың шағылыстыру арқылы көреміз. Яғни жаңағы оттың жанып тұруы. Оттың жанып тұруы, яғни жарықтың шағылыстыру арқылы бір нәрсе көріп тұрмыз. Оның өзін көріп тұрған жоқпыз. Егер от жоқ болса, қараңғы болса, онда көрінбейді. Мына нәрсенің бәрі жарық болмаса көрінбейді. Сондықтан біздің көруіміз жаңағы бір нәрсенің жеткізген нәрсесіне ғана тәуелді. Оның өзі емес. Платонның ойынша, мысалы енді тамдағы нәрселерді мысалы бүркіт деп, немесе жолбарыс деп атаған бұл жай атау ғана. Бір нәрсені бүркіт дегенмен ол бүркіттің не екенін білдірмейді. Ол жай басқадан ажырату үшін ғана айтылған. Сондықтан Платон бұл жерде заттардың атауы заттардың өзін білдірмейді. Заттардың пішіні заттардың өзін білдірмейді деген екі нәрсені осы үңгірдің ішінде айтады. А бірақ адамдар атауымен сөйлейді, адамдар пішінімен ғана айтады. Жаңа көргенімен ғана айтады, естігенімен ғана айтады, бірақ нені көріп жатыр, нені естіп жатыр, оған анша назар аудармайды дегенді айтқысы келген деуге болады. Бұл бірінші бөлігі. Екінші бөлігінде бір адам босанып кетеді. Бұл адам енді әрине біреу босатпайды, өздігінен босанады. Ол ойланады, толғанады. Яғни бұл жерде ақиқатқа, жаңа шындыққа жетелеу адамның өзінен болу керек дегенді осы жерде астарлап айтқысы келген секілді. Ол адам шығады жаңағы жанып тұрған отты көреді, өтіп жатқан адамдарды көреді, нәрселерді көреді, қуыршақтарды көреді, мүсіндерді көреді. Сөйтіп ол енді шындық ана көріп жатқан дуалдағы көлеңкелер емес деген ұғады. Бірақ ол қатты қиналады. Өйткені бір жағынан айтқан кезде айналасындағы нәрселерге көз шағылысады, күмілжиді, сенбейді. Яғни бұл философиялық процестер. Таңырқайды. Таңырқау мен күмілжуден, күдіктенуден философия басталады ғой. Міне осы жерде жаңа философиялық жүйесі басталып жатыр. Ізденіс жүріп жатыр. Яғни бір адамның босануы. Яғни бір философтың, бір ақылды адамның, бір мысалы, мысалы Абай атамыз, мысалы көптеген қазақтар және солай деп ойлап жүрген кезде ол кісі басқаша ойлай бастады. Міне сол секілді. Сөйтіп ол кісіні енді сыртына шығарады. Ол кісі аспанды көреді, жарқырап тұрған айды көреді, кеш болады, түн болады, жұлдыздарды көреді, әртүрлі заттарды көреді, күнді көреді. Бұл жерде Платонның күн аллегориясы деген бар. Онда негізінен күн, күн жаңағы дүниенің жақсылықтың символы ретінде алады. Жақсылық, яғни барлық нәрсе жақсылыққа талпынады. Жақсылық дегеніміз бір нәрсенің не болуының артында тұрған құны. Мысалы жаңағы Аристотел бір нәрселерді түсіндіру үшін ғылым керек, оның жүйесін керек, себептерін тану керек дейді. Бірақ жақсылық, жақсылық осы себептерді адам үшін шынайы пайдалы етеді. Еш жақсылық жоқ нәрсе ол қандай білім болса да, қандай керемет нәрсе болса да, ол біз жағынан дұрыс нәрсе есептелінбейді деп есептейді Платон. Сөйтіп күн жақсылық. Жаңағы адам күнді көреді, санасы ашылады, барлық нәрсенің қайдан жарқырап жатқанын, қайдан нұрланып жатқанын қайнарын біледі. Бұл үшіншісі, яғни шындыққа жетіп бару. Жаңағы айтпақшысы Платон секілді адамдар, Сократ секілді адамдар шындыққа жетіп барды. Үшінші. Сосын төртіншісі, енді бұл кісі арттағы адам кісілерді ойлайды, адамдарды ойлайды. Оларға көмектескісі келеді. Оларды жаңа қараңғылықтан құтқарғысы келеді. Сөйтіп ол қайтып келеді. Бірақ қараңғыға қайта кірген кезде ол жаңа жарықта көз үйреніп қалған. Енді қараңғы кіргенде көзі шағылысып, жаңа қараңғыда көрмейді ол жақсы.
Сосын жаңа отырған адамдар оның сөздеріне сенбейді. Өйткені міне сенің көзің көрмей жатыр. Яғни сен өтірік неме қыласың, бізді неме тіпті өлтірмекші болады. Мысалы Сократты біздің жыл санауымыздан бұрын 399 жылы мысалы оған жалған құдайға сенді, жастарды аздырды деген айыптар тағылып, оны ушу бөліп жазасына кескен. Платон осы жерде міне ақиқатты жеткізген адамның өзін адамдар оған көнбей, оны жаңа тіпті өлтіріп тастауы мүмкін дегенді айтқысы келеді. Платон осы 3 4 жүйемен жалпы метафизикалық, эпистемологиялық, білім деген сөз, эпистемологиялық және саяси жаңағы бір мысалы биліктің адамдарды қалай үңгірт ұстауы мәселесі және одан кейбір адамдарды қалай босану, бірақ оның билікке жақпауы деген сөз. Кез келген нәрсеге келеді. Тіпті біздің қазіргі ақпарат қоғамымызды да осы аллегориямен түсіндіруге болады. Мысалы, экранға телміріп отырған жағдайымыз сол үңгірде отырғанымыздай секілді нәрселер. Өмірдің әр саласында Платонның аллегориясындағы, Платонның аллегориясының ішіндегі кейбір символдарды көруге болады, иә? Мысалы, әрқайсыңыз әртүрлі интерпретация ұсындыңыздар, иә? Енді үлкен аллегорияны бөлшектеп, сіз төрт бөлшекке бөліп, төрт түрлі жаңағы деңгейде түсіндіріп бердіңіз. Біріншісіне келейікші, соның жаңағы үңгірдің ішіндегі адамдарға, иә? Неліктен адамдар үңгірдің ішінен сыртқа, тысқа шыққысы келмеді? Және неден қорықты адамдар бірінші кезекте? Ең бірінші сатысына келейік, қараңғыда отырған адамдар көбісінің еті үйреніп қалған қараңғылыққа, белгілі бір шындық әлемнің де жаңағы көлеңкелер арқылы көреді, көбінесе қорқынышты суреттерді көздерінде елестейді, шындықтан гөрі. Және үрей басым бұл адамдарда. Ішкі бірінші сатысына тоқталсақ, адамдар неліктен сыртқа шыққысы келмейді? Жалғыз себеп қорқыныш па, жоқ әлде басқалай себептер бар ма? Адамдар шыққысы келмейді. Мына Платонның мына жерде бір қызық, бір керемет бір идеясы бар, бір версиясы бар, ойы да. Мына үңгірде отырған, қараңғыда отырған адамдарды бірден шығаруға болмайды. Оларды ақырын ғана үйретіп, мына көздерін, өйткені олар бірден комфортты іздейді ғой. Комфорт болмайды ғой, иә. Жоқ, тәрбиелеу емес. Ең бірінші оларды үйрету керек. Қалай үйрету керек? Күнге қарамайды олар. Күннің мысалы, шалшыққа қарайды дедің ғой, шалшыққа қарайды. Одан кейін ақырын басып, мысалы, күндіз емес, түнде шығады. Түнде шығып, қараңғыға үйренеді. Одан кейін жұлдыздарды көреді. Сөйтіп, бірте-бірте үйренеді. Ана үңгірден тыс шыққанда ше, ал егер де оларды бірден сразу шығарып, сонда мынадай метафора бар да, мынадай бір аллегориясы Платонның. Мысалы, адам кеше мен бір Эйдерман деген философтың лекциясын оқыдым, тыңдадым да, сонда ол айтады. Мысалы, өзі мынадай клубтары бар екен. Адамдарды шақырады, философтар емес, жай ішін адамдар мына философияны білгісі келген. Сонда айтады, мен қате жасадым дейді сендердің алдарында. Мен бірден философиядан бастадым. Жоқ, олай емес. Платонның айтқанын мен ұмытып қалдым. Өйткені сендерді ең бірінші шалшық суға үйрету керек еді. Ең бірінші сізге аспанды түнде шығару керек еді. Ал сендер енді мынау бүгін мен философия туралы бәрін айтамын да, ертеңгі күні сендер келе алмайсыңдар, келмейсіңдер. Бір 5-6 адам отыр, айтады, көп адамдар келмейді, өйткені қорқады. Мен оларды қорқытып қойдым философиямен. Ал мен оларға ақырын-ақырын жол көрсетіп, ақырын-ақырын ғана әдіспен соларды түнде шығарып, жұлдыздарды көрсетіп, одан кейін басқа да оларға жайлы нәрсені сонда көрсетіп, үйретіп, сөйтіп шығару керек. Сөйтіп олар философияға келер мекен деп Эйдельман ақсақал сөйтіп айтып отырды өзінің лекциясында. Сонда мына Платонның айтқаны да дұрыс. Өйткені үңгірден шығаруға бірден болмайды адамдарды. Өйткені оларды үрей басады. Өйткені олар қорқады. Өйткені олар мына әптен сондай үйреншікті, сондай жақсы түрде отырып, ешнәрсені ойламай, ешнәрседен сескенбей сөйтіп отырған халық қой. Бірден күнге шықса, оларды үрей басады ғой. Олар қой айналайын, қайтадан орнымызға барайық та, сол жерде тыныш қана отырайық деп. Дәл осы жерде мен бір аналогияны көремін, біздің ақпараттық қоғамға өтуіміз. Иә.
әлгінде әлеуметтік жүйелердің қоғамға келуі адамдардың қолына жаңағы адамдардың өздерінің бір-бір медиумға айналуы былай қарағанда. Енді технологияны ағартушылық бір құрал деп есептейтін болсақ, мысалы жаңа қолымызда отырған телефонды тағысын тағыларды. Мен көз алдыма бір сурет келе береді. Мынау Вашингтон университетіндегі дипломатия институтының директордың алдында қолына жаңағы телефон ұстап тұрған африкалық баланың суреті. Үстінде киімі жоқ, бірақ қолында суреті бар. Жаңағыдай күнді ұстата салған, күнді көрсете салған секілді, көзі шағылысатын секілді аллегорияны көрем. Өйткені егер мемлекеттер дамымаған болатын болса, мемлекеттер рухани тұрғыда, білім тұрғысынан, ағарту тұрғысынан әлі жаңағы дайындық сатына келмейтін болса, әлгіндей дүниелерді мысалы ақшаны жұмсай алмайтын адамға қолына алтынды ұстата салу, білмесе бір қор нарығын басқаруды бере салу деген сияқты дүниелерді осы жерде мен көретінім. Ақша ұтып алғандардың көп сандысы кейін кедейлесіп жаңағы тіпті содан апат құшырап сондай болған. Тосына мысалы лотереядан немесе басқадан керемет ақша ұтып алғандардың көп сандысы күйреуінде осы жерге сізге ақпараттық қоғам туралы айтып көрсеш, дәл осы тұрғыда мысалы қазір не көп ақпарат көп, не көп ақпарат көздері көп. Халық білгенегеннен кейін ақпаратты іріктеуді жөнді білмегеннен кейін әр нәрсеге барып орнады, әр нәрсені ақиқат деп ойлайды. Меніңше сіздердің пікірлеріңіз қандай философтардың? Енді ақпараттық қоғамға біз қазір өттік қой. Ақпараттық қоғамда бір белгілі бір шектеу жоқ. Ақпараттың шегі жоқ жалпы. Оның ішінде шекарасы жоқ. Ол адамның өзін жоғалтып алуына алып келеді көп жағдайда. Өйткені адамның өзінің өмірінде болмаған идеал нәрсені анадан іздейді. Анадан табады. Сөйтіп өзін жұбатып, өзіне бір психологиялық бір әлем жасап алады, комфортный зона. Бірақ ол ақиқатты сол деп ойлап тұр. Ақиқат бірақ оның дәл қазір айналасында болып жатыр. Бұл бір жағынан ақпаратты қолына ұстап тұрған адамдарға, технологияны ұстап тұрған адамдарға тиімді. Өйткені ол ананы ойландырмайды. Оған белгілі бір ақпаратты бересің, ол соған жұбанады, соған бақытты. Мына былтыр неде не болды? Ресейдегі Новая газетаның несі Нобель алды ғой. Сонда соны сөйлеген сөз маған ұнады. Дмитрий Муратов. Ол айтты. Қазір міне журналист қой. Иә, технология қатты дамыды, ақпарат деген шексіз. Бірақ біз бұны мен адамдардың аузын жаба алмайды. Бұны мен қанағаттандыра алмаймыз, сендер ойлағандай, деп біраз бір не айтты. Сондықтан адам өзінің ақиқатын жоғалтып алмау керек деп ойлаймын, қандай жағдай болмасын. Ақиқат деген сен үшін ақиқат. Ол Платон үшін де солай болған деп ойлаймын. Платон бірақ оны бір басқа біреуге көмектесу, оны ағарту, оның түсінігіндегі білім басқа, мемлекет басқа, ол сондықтан солай болды Афинаның қоғамында. Ал енді біз қазіргі заманауи қоғамда біз бәріне ортақ болғандықтан құндылықтар. О заманда құндылық бәріне ортақ болған жоқ. Білім болсын, ғылым, әртүрлі нәрсе. Қазір құндылық бәрімізге ортақ. Сондықтан соның ішінде сен өзің жасайсың ақиқатыңды. Бірақ ол үшін де әрине білім керек, жаңа Платон айтқандай. Ақиқат біреу, шындық әртүрлі әркім үшін дедіңіз сіз. Менің айтайын дегенім жаңа Хайдар Әлфей мырза да айтып жатыр. Бұл жерде енді Платонның аллегориясымен салыстыратын болсақ, мынау ақпараттық қоғамда жаңағы әркім өзінің қазіргі өзінің медиа несінде, әлемінде, бұл жерде қазір сол үңгірден шыға алу қорқыныш бар ма деген жаңа сұрақ болды ғой. Үңгірден шыға алмайтын себебі сол жаңағы Хайдар Әлфей мырза айтып кеткендей, сол жаңағы өзінің әлемінде отырған себебі білімнің жоқтығы деп ойлаймын. Білім болмағандықтан жаңағы үңгірдегі адамдар да сенімділік болмайды. Сенімділік болмаған соң, жаңағы білім болмағаннан кейін, сенімділік орнамағаннан кейін олар сыртқа шығуға талпыныс жасамайды. Жаңағы өзінің не үшеді, зона комфорта деп айтамыз ғой енді қазір. Сол өзінің ыңғайлы жағдайына, өзінің үйренген жерінде, үйренген ортасында жүре бергенді қалайды. Өйткені сана соған сөйтіп нетіп тұрды.
Ал бул айналып келгенде, башканда бир адамдын санасынын шектелүүнө алып келет. Бул билимсиздиктин неси менен суреттелет. Жагы көрдөн чыгып кеткен адам, ягъни бул башка нерсени билип келди. Бирок сол аны адамдарга түшүндүрө алмай жатыр да, аны жагы өлтүрөт, жазалайт деген сыяктуу. Сонтан бул казыркы биздин акпаратты кайнаган заманда мен айта алмайм адамдардын баары билимсиз немесе жаңагы ондай адам жок, казыр баары билет. Казыр эч кимди эч ким менен таң калтыра алмайсыз. Барлыгын айтат. Бирок та калса, бирок ар ким өзүнүн бир медиа кеңистигинде калып койгон адамдар. Ия, калып койгондор бир, ия. Ар ким өзүнүн шындык алеминде калып койду. Акыйкатты көбүсү тааный бермейт, умтулмайды да таанууга деген сыяктуу. Билимге катышты бир нерсени айткым келет да Платондун. Өйткени мына биз ойлойбуз го мына билим деген не? Бул кадимгидей ыдыс. Сонун ичине куя бересиң, куя бересиң, толтуруп сонда бул билимди болот. Платон керисинче айтады. Мына адамның билими неден туады? Ол өз сырттан емес, өзінің ішінен туады. Ол қалай болады? Өйткені мына адамның ойлау қабілетін қалыптастыру керек. Ол қалай болады? Ойлау қабілеті қалыптасса, ол өзіне өзі білім алады. Ол ана жақтан басқа жақтан алмайды оны. Ол ішінен туады. Ол заманда және мынандай ғой. Қазіргі біздің ресми білім беру орындары сияқты орындар болмаған. Ол жердегі білімге тікелей жауапты мемлекет. Мемлекет азаматтарының білімді болуына мотивация жасау керек. Ағарту керек. Өйткені барлығымыз Афинаның азаматымыз білімді болу керек. Білімге мемлекет жауапты. Ал қазіргі кезде білімге арнайы орындар жауапты. Мектеп, университет, мемлекет. Ал мемлекет оларды үйлестіруші ғана, функционер. Ол заманда мемлекет білім беруші болған еді. Бір нәрсеге тоқталайықшы. Иә, адамның ішінен туындайды дедіңіз ғой, білімге ұмтылу. Ал аллегорияны оқыған кезде байқамай әлгі кісі, байқамай жарыққа шығып кетеді деген жері бар да. Егер ол кісі саналы түрде сыртқа шығатын болса, демек алып шығады оны. Делінет, сүйреп ертіп шығады біреулер. Алып шығады негізі. Негізі алып шығады дейді. Бұл жерде жаңа айтқанның кісі өте дұрыс айтты. Мысалы, Платонның ойынша біздің тәжірибелеріміз бізді толық қамтамасыз ете алмайды дегенге негізделеді. Өйткені оның ойынша мына дүние алдамшы, жасанды, өткінші, жаңағы формалар заттардың қасиетін білдірмейді. Жай ғана ол сыртқа көрініс, жаңағы көлеңкелер ғана. Ал енді шындықты қайдан іздейміз онда? Оның ойынша жаңағы ойлану, толғану, бұл жерде ұғым мен атауды ажыратады. Атау дегеніміз бір нәрселердің аттары. Ал ұғым, мысалы, жақсылық деген бұл атау емес, бір нәрсенің аты емес ол. Жақсылық ол мынаның кіре болуы мүмкін, ананың кіре болуы мүмкін, ол бәріне ортақ. Және ол бәрін жақсартатын нәрсе. Немесе сұлулық. Сұлулық ол тек қана мәлім бір сұлу нәрсемен шектелмейді. Бұл бір күрделі және оны тек қана адам ойланып толғанғанда немесе жоғары рухани санада ғана оны сезінеді, аңғарады. Сондықтан Платонның ойынша ойлау, яғни ішкі жан дүние көңілу, толғану, міне ақиқаттың қайнары сонда жатыр. Жаңағы ақпарат қоғамы дедіңіз, қазіргі ақпарат мысалы өзі білім төрт қабатты болады. Бірі дерек, дерек дегеніміз бір нәрсе туралы дерек. Алғашқы жіп ұшы. Мысалы тарихшылар бір деректерді табады содан кейін ары қарай. Екіншісі ақпарат, информация. Бұл жаңағы деректерді біріктіріп бір нәрсе туралы айтады. Мынау мындай бопты, анау мындай бопты, әртүрлі хабар, қысқа хабарлар, ұзын хабарлар, әйтеуір бір нәрсе туралы ақпараттар. Ақпарат қоғамы осы ақпараттарға сүйенген. Бірақ үшіншісі бар, бұл білім. Білім ақпараттарды қорыта отырып, енді осылардың ішінде бір тұрақ-тұрақ, қайғашан дес қататын, бір нәрсені түсіндіретін бар ма? Осыны міне біз білім деп атаймыз. Яғни ол қашанда адамдардың тек қана бір мәселені түсіндіруін емес, көп нәрселерді, көп жерлерді ес қататын сондай бір жаңа ақпараттардың жоғары деңгейдегі құрастырылған нұсқасы. Білім бұл қазіргі ғылым, қазіргі адамзаттық мысал түрлі түсті дұрыс таным, ойшылдардың еңбектеріндегі идеялар осы секілдер білімге кіреді. Ал ең жоғарғысы даналық деп аталады. Даналық деген бұл енді білімнің ең жоғары деңгейі. Мысалы, өтірік өрлегенше құлаған жақсырақ деген сөз бар. Яғни өтірік өрлегенше оныншы құлай сал. Енді бұл білімге кері, да? Білім бойынша әсіл адам өрлеу керек. Бірақ енді анау бойынша ол өтірік өрлемей қой болды, құлай сал. Бұл даналық. Даналық
Bilimderdi paydalana oturup bükül adamzattık jaña eñ joqarğı deñgeydegi mäselelerge jawap beredi. Platonun aytqan jañağı üngürden üngürdegi bosap ketuu jäne üngürden şıgu mäselesi osındağı bilim men danalıqqa talpınuu. Danalıq degen danalıq degeni sol jañağı künge jetuu, yağni barlıq närsenin jarqıratuşısı jäne barlıq närseni bizge aykındaushı, yağni barlıq şındıqtardıñ qaynarı, eñ bir bulağı osığan qol jetkizu. Yani жаңағы кісі енді сол жоғарғы сатыға жетті дегенді айтқысы келген болу керек. Егер сол логикаға салатын болсақ, я, мысалы, сайтшыз ғылымның өзегі де дерек шатыр, екіншісі деректерді жинақтау, белгілі бір интерпретация туғызу, үшіншісі ғылымды туғызу, соның арқасында белгілі бір жаңа модельдерді, концептілерді туындау, сол арқылы ғылым арқылы даналыққа жету ғой. Қазір дерек көбейіп жатыр. Я, бұрын дерек көп. İnternetteki mesela ahbaratlardan 80% koks. Tek ana 20% bilim bolu mümkün endi. Bir öt az danalık nerseler var. Köp sandılar endi. Adamlar kazır göret, kazır kızıgat, bilay eken, alay eken. Sonunda mesela balalar telefon karap oturadı. Bırak ne görüp jatkanın ertesi gün sorasanız, umutuk boladı. Eşkanday bir joğun joq. Jäne sol adamların sanasın buzadı. Al şın bilim, jaŋa şın paydalı nerseler ya bar, bırak olar jaŋa kıyındau, kürdüelirik. Jäne oğan adamlar biraz zeyin, zerdesin salıp, oylanıp, tolğanu kerek. Oğan adamlar üksü kemeydi. Adamlarga jeñil nerse kerek, jaŋa kölöŋkeler kerek. Köz aldında bulgaktap jatkan kölöŋke. Bu jerde bugünkü taŋdağı tağı bir problema şıgat osı jerde bilimge katıştı. Platonun filosofiyasındağı jalpı osının bäri Sakrattan şıkkan dünye. Adam özün ruhani türde jetildiru. Ruhani, moralde jağınan, adam geçir jağınan jetildiru. Sakrat jalpı etik bolğan adam goy. Etikalık kındılıktarın kategoriyasın tutas ğılımdarga koldanıp jibergen Platon, barlıq ğılım salasına. Endi bugünkü taŋda biz endi ğılımdı böldük, bäri bölündü. Endi qarasaq biz bilimdi adamdar dayındağanmen ol adam qanchalıkta etikalık damıgan degen suraq. Bul әлі күнге bilim жүйесі мен этиканың қаншалықты біз қаншалықты үйлестіре алып жатырмыз. Бұл әлі күнге дейін бар. Ал Платон болса, жаңа этикалық құндылықтар мен білімді біріктірген жаңа өзінің философиясында. Біз енді бұны бүгін жаңа заманда ажыраттық, енді қайтадан қоса алмай жатырмыз. Меніңше, мысалы, жоғарғы оқу орындарының деңгейінде айтатын болсақ, бізде кез келген мысалы батыста кез келген пән оқытылған кезде ең бірінші этикет оқытылады, содан кейін барып мазмұн кетеді. Ал бізде көп жағдайда мазмұн жүретті, этикет тасада қалып жатыр. Мысалы, саяси коммуникация деген сала бар, дамып келе жатқан журналистикада, болмаса бөлшіні. Саяси коммуникация халыққа үйретілді, бірақ саяси коммуникацияның этикасын зерттейтін ғалымдардың шоғыры жоқ әлемде. Енді дамып келе жатқан. Олар да сол негізін Платоннан іздейді. Олар да негізін сол Сократтан іздейді. Демек, екі дүние, екі ұғым, екі жүруі қажетті. Мысалы, сіздер өз салаларыңызда. Платон солай қолданған, жаңағы Сократтан келген этикалық мұра, барлық жаңа антологияға, эпистемологияға, саясатқа, мемлекетке, барлығына қолданған үйткені, адамның этикасын дамытпасақ, ештеңе шықпайды. Адам дамымайды. Адам дамыса, қоғам дамымайды, мемлекет дамымайды, демек ол мемлекеттің азаматтары бақытты болмайды деп есептеген. Енді ол бүгінгі таңдағы шындық біраз басқаша, бірақ әлі мәні жоғалған жоқ жаңа әңгіменің. Мен айтар едім, мына қазіргі кезде мына Платонның мәтіндері өте-өте өзекті нәрсе қазір біз үшін. Өйткені мысалы диалогтарды алыңдар, диалог Платонның диалогтары. Қандай керемет нәрсе. Бұның мәтіндері, бұл гипертекст дейді. Постмодернде сондай термин бар ғой, гипертекст. Бұларды жай әшейін мәтінді алып, оны жаттап, одан кейін қайтарып, біреуге айту деген болмайды. Өйткені Платонның мәтіндері ойлау қабілетін шығаратын мәтіндер. Қалай? Ол ана мәтіндерді, мысалы, ол мысалы диалогтар, бұл диалогтың ішінде, мәтіндердің ішінде Платон жоқ. Сократ бар.
көбінесе қаншама адамдар бар, персонаждар бар, қаншама қасында отырған сол әңгімеге қосылатын адамдар бар, бірақ Платон жоқ. Ол аноним. Сонда Платонның не айтқаны? Қалай айтқаны, қашан айтқаны? Белгісіз сияқты біз үшін. Платон ең күрделі бір мәселеге келетті, тоқтап қалады. Тоқтап қалады да үндемей қалады. Неге? Өйткені ол өзінің мына ауызша сөйлейтін, ауызша беретін лекциясында айтады оны бәрін. Сол кейін сосын біз айтамыз ғой. Ал біз я, ол ана жаққа жетеді де тоқтап қалады. Одан кейін дал боласың қалай? Не болады деп. Ал одан кейін ол өлгеннен кейін оның мына шәкірттері бәрін жинап алады да лекциясын бәрін кіргізеді. Сол лекциядан табуға болады. Ана сұрақтарға жауаптарын. Бірақ мынау тәсіл қандай керемет. Сен ойланып қаласың ғой. Өйткені жауап жоқ қой. Көрдіңіз бе? Ол текстерді былай пайдалануға, тек қана пайдалануға болмайды. Ол текстпен сен оқисың, сен жетелесің, өзгересің, сен өзіңнің ойлау қабілетіңді қалыптастырасың, көрдіңіз бе? Қандай керемет. Сондықтан қазіргі кезде мен ойлаймын, мына кейбіреулер айтады, ой, Платон түсінбейміз, ішінесен бір оқыдық, ішінесе. Жоқ, Платонды бізде мысалы мына философия курсында бірден Платонды оқығанда бірден Пармениттен бастайды. Ең қиын. Ең қиын сол. Бірден жеңілдеу нәрсені айтып, өзі Платон айтпақшы, бірінші шалшық суға қарап, одан кейін қараңғы түнге қарап, сөйтіп шығару керек. А бұны бұл бірінші курстың, ойбай, 17 жасар бала, Пармениті қайдан кетсін, мысалы, сен оқыдың қайдан біз Пармениті, еш нәрсе түсінбейді. Айтып түсінбей, солай өтеді, одан кейін өмір бойы ол Пармениттке жақындамайды. Платон кетіп қалады былай. Міне біздің қазіргі білім саласындағы қате Платонға қатысты осы. Біз бірден Платонды үлкен нәрсені аламыз да соны оқытамыз. Өзі де білмейді мұғалім. Кешіріңіз, кей кезде ол Пармениттің не екенін, қандай екенін. Ал біз ең бірінші Платонды сол шалшық судан үйренуіміз керек. Платонның бір кереметтілігі, бір ұлылығы, ол адамдар кімге қандай сұрақ беру деген біледі. Бірінші деңгей, екінші деңгей, үшінші деңгей. Мысалы, Кефал шал отырады, оған бір сұрақ қояды, одан кейін Кефал кет қалғаннан кейін оның баласына қояды сұрақ. Жастар мен үлкендерге қойылатын сұрақтарын болады. Одан кейін тағы да үшінші адамға сұрақ қояды. И сол сұрақтар бәрі-бәрі ненің төңірегінде? Әділетсіздік, әділеттілік. Соның төңірегінде болады. Содан мынау ана жақты, мына жақты бетіп тексеріп, ананы қойып, анықтап, ең соңғы жағдайда Платон айтпа кетеді. Міне. Диалог бітті, интрига. Оны керек болса, Платонға барып, Платонның лекциясын тыңдап, сосын білесіз деген сондай сөздер. Платонның шәкірт таңдауы да еңбегінде. Кім көрінгенді таңдамаған бұлай қарағанда. Сұрақ қою арқылы таңдаған. Меніңше сосын бір сұраққа 10 адам 10 түрлі жауап беруі мүмкін. Бұл жерде осы аллегория негізінен Платонның республика еңбегінде. 7-ші кітабында айтылады екен. Бұл кітаптың ішінде басқа да аллегориялар бар екен. Енді бұл республика кітабы негізінен осы саясаттағы әділет мәселесіне қатты назар аударған кітап есептелінеді. Өйткені бұл кітап өзі республика қалай болу керек жаңағы, мысалы біз Қазақстан республикасы. Демек енді біздің мемлекетіміздің атауында республика ұғым бар, енді осы кітапты бір оқып дұрыстап аударуымыз керек еді Қазақстан қазақшаға. Бірақ әлі толық жұртқа қол жетімді аударылмаған секілді. Енді бұл жерде жаңағы айтылған жаңағы философ патша деген бір ұғым бар Платонда. Платонның ойынша мемлекетті әділетті басқару үшін Спартаға біраз еліктегісі келеді. Өйткені Спартада біраз әскери милитаристік мемлекет ол туылған баланы мысалы алдымен тексереді екен, егер дене сапасы сай келмесе лақтырып жүреді.
Ал енді сай келсе, жаңа әскери немелерді тәрбиелейді, олар соңғы соғысты ғана көздейді. Оларда экономикалық мәселенің негізінен құлдар шешкен, өте көп құл болған, соғыс болғасын олар жаңағы аз немелерді, олжаларды көп алады. Сөйтіп сонымен өмір сүрген. Платон әрине оны жақтырмаған, бірақ Спарта қалай бір тәртіппен басқарылып отыр. Ал Афина болса олигархтардікі. Бұларда енді заң бар, демократия бар, бірақ әркім әрқалай сөйлейді. Жаңағы кімде ақпалды, кімде немене, солар үстем. Бұл жерде бір тәртіп жүйе жоқ деп есептеген Платонның ойынша. Республика кітабының тағы айтпақшы болған нәрсе, біз әділетті қалыптастыруымыз үшін ең алдымен билеуші баяғы жоғары санадағы жаңа даналыққа жеткен, білімге жеткен, ол жай ғана бір былайлайтын немесе ойлайтын эмоцияның адамы емес, немесе бір өзіндік бір өз жеке басының ғана ойлайтын адам емес, бір түрлі жалпы мәселелерге жалпы жауап бере алатын даналық санасы жетілген адам болу керек. Яғни философ деген сөз қазіргі мына мамандық ретіндегі философ емес, кезіндегі данышпан ретіндегі философ. Сөйтіп осы данышпан басқаратын философ жаңағы халықты осы мемлекетке не керек, халық қалай бағытталу керек осы мәселелерге, енді ол данышпан болғасын, әрине оған дұрыс көзқарасы болады, және соны халықты жетелей алады, және ол өте астамшылыққа салынбайды, өйткені өзін өзі сынай алады білімнің өзі сол ерекшелігі бойынша. Енді мына аллегория бойынша, енді осы данышпан патша болмаған жағдайдағы, яғни әркім байлаулы тұр. Неге байлаулы тұр? Өйткені бәрімізді байлап қойған. Мысалы, бәрімізді жаңа кеңес одағы кезінде адамдардың көз құлақ барлық нәрсесін бақылады, тексерді, бүйтіп былай сөйлесең ұстап алады, былай сөйлесең ұстап алады, сондықтан сол тәртіп немене бойынша бақылауда, басқаруда жасайсыз. Өзіндік бір белсенділік жоқ. Бұл енді тирания секілді жүйе жаңа өңгірдің іштегі жағдай. Енді осыдан енді саяси тұрғыдан енді осыдан шығу үшін енді адамдарда бір талпыныс болу керек, немесе бір жаңағы бұғаулардан тұтқындар босатылуға тиіс. Сана бұғау бұл жердегі ең басты нәрсе, Платонның айтқысы келген нәрсе сана бұғау әрине. Ол енді мысалы бұл жердегі мәселе адамдардың артына қараудың қиындығы. Артына қарай алмай отыр да, артымда не бар деп айта алмай отыр. Тек қана алдына қарайды. Яғни біз бәріміз осылай айтамыз, ал былай қарай жаңағы үй артында кісі бар болып отыр да жағдай. Адамның артына қарамау, тарихты танығысы келмеуге деген. Енді оған мүмкіндік бермей отыр, байлап отыр, байлаулы отыр ғой олар, байлаулы отыр. Жаңағы кеңес одағы кезінде де көптеген шындықтар жабылды. Неге адамдар қарағысы келді, зерттегісі келді, оған жол бермейді ғой. Бірден бақылап, байқап қояды, сосын кейін сібір қайдайды, немесе басқалай жазалайды деген секілді. Сондықтан адамдар бұрланмай отыр. Міне осы ең жаман нәрсе. Ал енді адамдарға еркіндік берілсе, немесе бір адамдар солардың ішінен енді босанып, жаңағыдан бұрылып, не болып жатыр өзі, артымызда не болып жатыр, жаңа қандай нәрселерден біз осылай көріп жатырмыз деп осылай ойлауға қарай өтетін болса, онда жаңа тирания сөгіле бастайды. Бірақ енді отырған адамдар жаңа бастаушысын, жаңа ақиқатты жеткен адамға ілесе кетеді деп үміттенуге тағы келмейді, өйткені адамдар көз алдағы нәрсесіне көп сандысы алданады. Мысалы, Алаш ордашылардың көптеген керемет талпыныстарына көптеген қазақтар анша келіспеді сол кезде. Оларды бұл батысқа, немесе Жапонға, немесе жаңағы немене келіп кеткен бұзылған деген секілді әртүрлі көзқарастар да болды. Осының себебі сол, адамдар бір нәрсеге қарай берген соң, енді жаңағы аллегория бойынша бұл адамдар кішкентайынан бастап осындай байлау тұрған. Оларда басқа тәжірибе жоқ. Сондықтан амал жоқ осылай қарауға мәжбүр. Енді олар басқа біреудің жаңа секілді жетелеп, жоқ, бұлай емес екен, шындық бұлай емес екен, шындық басқа екен деп айтқаны, немесе бітейік, айтейік дегеніне олар барғысы келмейді табиғи. Енді бұл жерде не істеу керектігі туралы Платон нақты бірден айтпаған секілді. Енді не, қалай ол адамдарды өңгірден шығару керек деген нәрсеге? Ол тек қана патшаға үйрету керек қой. Әділетті жандарға әділетті басшы керек деген. Сонда вот міне модель, мемлекеттің моделі сол болған. Ал мен енді уақыт болса бір нәрсені айтайын осында. Мына адамдар неге кері қарамайды, артына неге қарамайды деген. Мен өзім мына имманистіктің тақырыбын кішкене бір екі минут айтайын дегенімді. Міне атылды, халық жау болды, енді ақталды, енді адамдарға берілді міне. Бүкіл 30 жыл бойы мен оны зерттеп, кәдімгідей әндерін де, бәрін де, ол ешқандай халықтың алдында ешқандай оның кінәсі жоқ, ешнәрсе жоқ, халық үшін елім, жерім деп аңырап, кәдімгідей құрбан болған азамат. Ал енді көрейік,
адамдардын көз карастары калай? Мисалы, кейбирлери ойлойт. А, эртең күнү тагы да бир заман кайтадан оралса, кесири тие мекен? Кудай сактасын, жоламай койган, деди. Кейбирлери кайдам, аны атса мүмкүн, сонда бир гап бар. Ол мүмкүн күнөсү бар, аны айтпай аткан чыгар, дегендей ак сондай. Бирок мине Иман Жусуп, иман халыктын ардагери, халыктын сүйүктүсү, халыктын сал серисі тур алдында. Бирок сана уланган, уланган сана кабылдамайды. Көрдүңүз бе? Мине бул да тагы да бир касрет. Биздин элдин алдында мен жаңагы сиз Алаш ордан айтып атасыз ғой да, көбүсү әлі күнгө дейін кабылдамайды оны. Кандай комиссия болсун да, кандай шаралар өтсүн да, кабылдамайды. Болды. Эртең күнү не болот экен? Эртең күнү тагы да заман өзгерсе, биз кесирин тиеме бизге деп, сүйтүп бала шагаларына бәрине айтып коёт. Ай жолама, айтпа. Ойбай, атып тастайт сени де сүйтүп деп. Сондай нерсе сананың уланғаны қиын жағдай. Ол да мына үңгірде отырғандай бірдей. Өйткені қатып қалады, бітті болды. Енді біздің елімізде жалпы Платонның үңгір аллегориясын осы жалғастырушылар көп әлемде, өте көп адамдарға тоқталуға болады. Оның өзі бөлек қазаңғымеге арқау болады. Бірақ қазақ ағартушылары мен ғалымдардың еңбектерінің ішінде біздің ағартушыларымыз осы Платонның идеяларын қалай қолданды? Менің білуімше Шәкәрім Құдайбердінің Үш анық кітабында осы Платонның еңбектерін айтып өтеді. Тағы кімдерді атай аласыздар? Алашордашылар да бар. Аплатон деп айтатын олар. Абай мысалы Аплатон деп. Шәкәрімнің де еңбектерін де бар. Бірақ оны мен ойлаймын, былай толық сондай талдап, толық анықтап ондай жоқ. Әшейін просто мен осындай кітаптарды оқыдым деген сондай. Бірақ міндетті түрде әсер болған ғой, әсер болған ғой. Мысалы Абайдың қара сөздерінің біреуінде Сократтың бір Аристодим деген шәкіртімен жақсылық туралы, әңгімесі туралы айтылады. Осында жаңағы шәкіртін айтады, Сократ айтады. Жақсылықтар, иә, дүниеде керемет жақсы, шәкірт сұрайды. Дүниеде сонша жақсылықтар бар, бірақ жамандықтар да неге көп? Егер бір Құдай бар болса, неге ол жақсылықтарды жаратты әрине? Ал неге жамандықтар өмір сүреді деп осылай сұрақ қояды. Соған жаңағы Сократ былай жауап береді. Иә, дүниеде көп деген жамандықтар бар, жақсылықтар да бар. Құдай барлық нәрсеге жол жаңағы жүйенің бір жол қалыптастырған. Яғни жақсылықтың да болуы мүмкіндігі, жамандықтардың да болуы мүмкіндігі. А бірақ адамдардың бәрі бірдей жаңағы тек жақсылық жолымен жүрмейді. Немесе ол жерде жамандық жолымен жүруге де жол ашылып тұр. Ал біраз шам адамдар жамандықтардан пайда алуы мүмкін, басқа алуы мүмкін. Сөйтіп міне жерде жақсылықпен жамандықтың болу мүмкіндігін жаратқан Құдай. Бірақ адамдардың жақсы не жаман болуын жаратқан Құдай емес. Енді кейбір адамдар тіпті жақсы болсаң да Құдайдан, жаман болсаң да Құдайдан деп есептейді ғой. Ал Абайдың жаңағы Сократтың немесімен айтқандағысы жақсылықты, жамандықты жасады. Иә, дүниеге сондай мүмкін қалып жасады, форма жасады. Платонның идеал әлемі сондай. Яғни жақсылық та бар, жаман да бар, бәрі бар Құдай жаратқан. А бірақ адамдар не істейді енді? Нені таңдайды? Жаңағы күңгірден шыға ма, шықпай ма, неме қыла ма? Бұның бәрі адамдардың өз қалауындағы нәрсе. Сондықтан бұл жерде оның жақсылық пен жамандықтың батыстың философиясына келіп кірейді ғой, адамның қалауы дегенді. Сонда деп отыр. Шәкәрімнің несінде бар ғой жаңағы, біреудің мінін көргенше өзіңмен алыс өлгенше дейді мысалы. Ол жерде Шәкәрімнің кәдімгідей адамның өзіне дамуға деген, өзін өзі дамыту деген этикасы Сократтың этикасымен, Платонның этикасымен байланысты деп айтар едім. Тіпті жаңағы үңгірдегі адамдардың білімсіздігі, білімділік мәселесіне келетін болсақ, мен мысалы Абайдың адам өзгермейді дегендердің тілін кесер едім деген сөз бар ғой. Мен сонымен тікелей байланыстырар едім. Өйткені білім адамды өзгертеді. Білім сенімділік, мен тағы айтамын, сенімділікті орнатады, сенімділік өзгеріске әкеледі. Сондықтан адам білімсіздіктен өзгеріске бармайды. Білімі болмағаннан кейін ештеңені өзгертуге тырыспайды. Жаңағы үңгірден шығуға да тырыспайды, жақсы айтпақшы, өзінен бірдеңені іздеуге тырыспайды. Қазіргі кезде, қазіргі біздің заманауи біздің философтарымыздың ішінде, мысалы, академик Гарифулла есімнің орны бөлек.
Бирок менин айтпагым, мына Адамзат деген китебинде мына Платон туралы onun bir filosofiyalık prozasındağı bir әңгіме бар, новелла сияқты. Sonda ол ана Платонның түсін айтады, түсін. Түсінде ол аққу болып аспанға ұшып кетеді. Аспанға ұшып кетеді де қалқып жүреді. Sonda ол нені білдіреді? Өйткені Платонның философиясы әлі бүгінге дейін жүйеге түспеген. Қадымгіде бүтін бітім, бірақ жүйеге толық түспеген. Biz әлі Платонның айтқанын, оның ойларын, оның бәрін толық әлі біз зерттеген емеспіз. Өйткені біз сол үңгірден енді шығып жатырмыз ба, әлі сол жақта отырмыз ба, бірақ бізге Платон керек болып жатыр қазіргі кезде де. Сол мына Гарифулла Есімнің кітабын айтқым келеді, керемет тамаша философиялық проза, сол Платонның образы бейнесін сонда сомдаған. Керемет тамаша нәрсе, өйткені бүкіл философтар қазір енді Платонсыз өмір сүре алмайды деп айтуға болады. Тек қана философтар емес, мына қарапайым жұрт та сол Платонға кішкене көзқарасын көздеп қарап, қазақы санаға салу керек те, қазақы санаға салу, идея салу, дүниетанымызға сүйту керек. Өйткені Платон барлық жерде. Бізге жат емес ол нәрсе. Мәдениетімізде де бар. Біздің тарихта да бар. Біздің бүкіл ғылымда бар. Бүкіл әлемдік ғылымда, бүкіл әлемдік мәдениетте бар Платон. Оны іздеу керек, оны шығару керек. Айткені, қазір біз айтып атырмыз ғой, критическое мышление деген. Ол Платонның ойы ғой, мен жаңағы айтқан. Міне, Сократтарға менің білмейтін мештеке білмеймін дейді. Иә, иә, ол оны шынымен білмеймін деп айтпайды ғой. Ол бізге менің білетін мештеке білмейтін дейді. Жалпы батыстық философияда Сартр деген кісі бар, осы еркіндік мәселесін қарастырады. Оның ойынша біздің жан дүниеміз ештеңе. Ештеңе деген сөз, әсілінде біздің санамызда бірдеңе болатын болса, онда біз соған тәуелді болар едік. Біздің санамыз ештеңе болған соң, айналамыздағы нәрселер бірдеңелер, мысалы, үстел, қағаз деген секілді. Осы бірдеңелер туралы бізде әртүрлі елестер пайда болады. Сөйтіп біздің санамыз ештеңе, ал сол ештеңенің бетіне жаңағы нәрселердің кескіні, сәулесі, жаңағы көрінісі түсіп, сөйтіп біз бірдеңе санамыз феномен қалыптасады, яғни сана феномені. Сөйтіп біз, яғни біздің санамыз ештеңе, ал дүние бірдеңе. Бірдеңенің ештеңе айналуы біздің санамыздың әлемінің қалыптасуы. Ештеңе екен демек ол еркін деген сөз. Яғни сіз былай да қалыптастыра аласыз, былай да қалыптастыра аласыз. Оны мысалы үңгір адамдарының ежелгі заманда мысалы найзағайлар жарқылдап жатқан кезде қандай күйде болғанымен қазіргі адамдардың найзағай жарқылдаса қандай күйде екі басқа деп. Өйткені олардың сол кездегі жаңағы дүниені жаңағы сезінуімен қазіргі түсіну ұқсамайды. Өйткені біз көптеген нәрсе туралы ақпараттар алдық, найзағайдың неден пайда болатынын білдік деген секілді. Және одан қорғаныс қауіпсіздігімізді күшейттік. Ал ол замандарда ондай қауіпсіздік болған жоқ. Сондықтан екі басқа әлем. Яғни бұл жерде демек жағдай бізге мәжбүрлейді. Бірақ сондай болса да ежелгі адамдар енді найзағай туралы әртүрлі фантазияға кетеді. Бәлкім оның ар жағында біреудің найзағаймен қамшы үйіріп жатқан шығар. Немесе бұл енді бір қорқынышты бір нәрсе бізді енді қырғалы жатқан шығар тағы сөйтіп. Сондықтан сыйыну керек, жабылу керек тағы сөйтіп. Бұл арқылы менің айтпақшы болғаным қалау деген нәрсе. Біздің әсілінде қалау деген нәрсеміздің өзі бір жаңағы ештеңелікке келеді. Ештеңелік деген сөз ол мәлім бір нақты қатал мағынасы жоқ, бірақ болу мүмкіндігі бар. Яғни оның бетіне мысалы былайда, мысалы құмның бетіне былайда із саласыз, былайда із саласыз, бұл жерде құмның бетінің жаңағы құмның қозғалғыштығы оның еркін болуына мүмкіндік береді, еркін сызуға. Сол секілді біздің санамызда сол секілді. Бұл деген сөз біздің қалауымыз біздің жаңағы санамыздың еркіндігіне құрылады. Егер санамызда еркіндік болмаса, онда біз мәлім бір қалаумен ғана шектелеміз, немесе қалауымызды тек бір форматта ғана түсінеміз. Егер жаңа еркін болатын болса, онда біз былай да ойлай аламыз, былай да жүре аламыз, ал бұдан енді жауапкершілік кеп шығады. Жауапкершілік, бәлкім өзіміздің жеке басымыз үшін жауапкершілік, бәлкім бір айналамыздағы адамдардың алдындағы жауапкершілік. Немесе тіпті бүкіл дүние осы дүниенің алдындағы жауапкершілік, адамгершілікке саймайтын жауыздыққа қатысты айтылып жатыр да. Енді соны сөйтіп біз өзіміздің сәрекетімізге енді жауап беруге тура келеді. Еркіндігіміз әрине бар. Өйткені біз еркін болмасақ, онда біз жаңағы ештеңеге жауап беруге тиісті емеспіз. Мысалы, қылмыскерді ұстаған кезде оның қылмысты ерікті өткізді ма, еріксіз өткізді ма, бұған қарайды. Егер еріксіз өткізген болса, онда қылмыскер емес. Өйткені еріксізде амал жоқ. Бәлкім ол жынданған адам, бәлкім басқа себеп, амал жоғынан болды.
он қалай қылмыс жазуға болады? Ал ерікті өткізді, ол таңдауға мүмкіндігі болды, басқаша істеуіне мүмкіндігі болды. Бірақ сөйте тұрып ол жамандығы жасады. Демек ол жазалану керек. Яғни еркіндік бар болып тұрып жерде. Дегенде еркіндік деген сөз, яғни көп деген мүмкіндік, альтернативтер арасында не таңдаймыз енді ол біздің өзімізге байланысты болып тұр. Қалай осы жерде көрінеді шығар. Менің ойымша жаңа ақтыр айтқандай діни тұрғыда ол либералды бір неге емес. Діни тұрғыда қалау дегеніміз енді біз қалаймыз ғой, жақсылық болсын, қуаныш болсын деген сияқты. Бұл жерде бір тағдыр деген нәрсе бар. Біз бас тарта алмайтын дүние бар, иә. Мысалы енді Құдайдың бергені деп жатамыз. Бұл мүмкін біз мысалы біздің туылуымызбенен өліміміз шығар деп мен ойлаймын. Маңдайымызға жазылған ортадағы жаңағы біздің әрекетіміз, бұл біздің қалауымыз. Тағдыр болып есептелмейді. Тағдыр бол, тағдыр. Біз өйткені егер менің маңдайыма мысалы сондай ұры болуды мысалы айтайық та, жазды дедік. Мен ұры болып жүрмін. Онда мені Құдай не үшін жазалайды? Е, мысалы ана жаққа барған. Онда жұмақ пен тозақ не үшін қажет деген түсінік болады да. Сондықтан бұл жерде, значит, бізде өзгертілмейтін дүние бар, мүмкін біздің жынысымыз, біздің туымыз, өліміміз, мүмкін туысқандарымыз, е, өзгертілмейтін нәрсе. Ал ортадағы сол жағы өлген, туған мен өлгенге дейінгі аралық, бұл біздің қалауымыз. Яғни солай жасадық, сондай дүние болды. Біз сол үшін ана жаққа барғанда енді жазаланамыз, немесе жаңағы марапатталамыз керісінше, е, сол сияқты. Сондықтан бұл жерде еркін. Ал енді жаңағы егер қалауды біз жаңағы этикалық нормамен байланыстыратын болсақ, бұл енді бір игілікті нәрсе деп ойлаймын. Жаңағы Платонның игілігімен байланыстырамыз, блага деп жатады ғой. Мысалы бұл жерде әділеттілік бар, айтып өткендей ағай жауапкершілік бар. Қоғам алдындағы, өзің алдындағы жаңағы адам болып жаратылғаннан кейін жаңағы адам болып дүниеден өту деген сияқты дүние ғой. Мына бір қызығы, мына қалау деген мына Платонның переселение душ дейміз ғой, иә, Платонның сол ұғымына келетін сияқты біздің өзіміздің мына пешене, тағдыр дегенімізді. Өйткені ол да сөйтіп айтады ғой, мынау жан деген ұшып жүреді да, одан кейін біреудің денесіне кіреді. Одан кейін реинкарнация болады да, одан кейін оның ана өмір жолы белгіленген. Өйткені ана жан кірді ананың денесіне. Ол жанар айтқандай ақ, ұры бола ма, сот бола ма, ана бола ма, спортшы бола ма, басқа ешкім оны білмейді. Бірақ оның тағдыры сол, пешенеде жазылған дейді. Демек жанның қасиеттері бар ғой? Иә, жанның қасиеттері бар деп оны Платон да айтқан. Бірнеше қасиеті бар дегендей. Сондықтан ол қазіргі біздің өзіміздің бұрыннан келе жатқан салт-дәстүр, мысалы дінде болған ұғымдар, ол Платоннан бәрі шығады. Сондықтан мен жаңа айттым ғой, бүкіл әлемге, әлем мәдениетіне Платонның идеялары бәрі кіріп кеткен. Ахимса заңдылығы бар ғой, этика дейді. Академия деген мектеп ашқан ғой Платон. Академияның қақпасына жазып қойып дейді, математика білмегендер естен аттамасын деп. Енді бұл жерде Платон туралы сондай бір әңгіме бар. Платон бір құлға математика үйретеді. Үйретсе бұл құлдың математикаға бейім бар екен, ары қарай күрделі есептерге дейін шығара бастайды да. Сонымен Платон айтады, не, құлдың өзі математиканы қабылдап кетті, біліп кетті. Бұл қайдан келді? Демек бұл бәрін біледі, біліп туған, барлығын біліп туған, тек ұмытып қалған. Енді мен ояттым, мен ояттым. Сосын ары қарай ашылды. Білімдіктің жауы ұмытшақ деп айтады. Батыстағы enlightenment деген философияның бастауы осы жаңағы Платоннан алады ғой, негізі ағартушылық деген үлкен жаңағы мүмкіндіктер әлемін ашылады. Одан кейін небір жаңағы ғалымдар пайда болды, иә, оның ізін жалғастырушылар. Бүгін біраз Платон туралы әңгіме айттық, оның үңгіл аллегориясы туралы. Жаңа жанар ханым айтып жатыр, шықтық па әлде соның ішінде жүрміз бе әлі? Шықсақ нені жоғалтып шықтық, және шыққаннан кейін нені қалыптастырдық, енді қайтпек керек деген сұрақтар. Оның да сыртында талай сұрақ бар шығар былай қарағанда. Бірақ біз қайдамыз деген сұрақ меніңше әр саналы азаматтың көкірегінде жүруі қажет сұрақты. Іште жатырық па, жоқ әлде сыртқа шықтық па, жоқ әлде сыртқа шыққан қайтадан қайтып келіп жүрміз ба, иә. Платонның аллегориясының жаңағы элементтерін көп жерден көруге болатын. Мысалы сыртқа шығып оқып келген көптеген қазақ баласы оқып келіп қайтадан кетіп қалып жатыр, бейімделе алмай ортаға. Мен одан да Платонның аллегориясын көремін, өйткені сәйкессіздік, құндылықтардың сәйкессіздігі. Сондықтан мықты болсаң жаңа үңгірге барып аналарды сендір. Иә, ол да бір, иә, ол да бір мәселе. Сол сендіру жағы қиындау болуы мүмкін. Олардың көзінде сол ең қиыны. Сіздерге
сұхбатқа келіскендеріңізге, ой қосқандарыңызға үлкен алғыс айтамын. Алдағы уақытта да кездесеміз. Ал осы хабарды қайталап көргілеріңіз керек келетін болса, Абай ТВ-нің YouTube арнасынан, болмаса Абай ТВ.кз сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі жүздескенше, сау саламатта болыңыздар.